Қазақстанда матч жалғасуда, біздің жігіттердің шабуылы керемет, әлі де мүмкіндік бар. Бауыржан Исламхан, Асхат пас, тағы бірге соққы соға болады. Соққы және гол! Құрметті көрермен, QJ Лига жұлдыздары ойыны жалғасуда. Екі командада барын салып ойнауда. Әріптесіне пас, Қалтан топты қабылдайды. Соққы және гол! Осылайша Ахметәлі Қалтанов Асхат Тағыбергеннің голынан аумайтын әдемі голда қақпаның тоғыздығына топ еткізді. Қалайсың? Жақсы. Дайынсың ба матчқа? Дайын. Сәттілік онда. Қадірменді достар, QJ League жасөспірімдер футбол лигасын ұйымдастырып жатқан комментаторлар байқауына қатысып, өз бағыңды сынап көр. Бұл сенің мүмкіндігің. Қадірменді достар, біз Қазақстан Грекия арасындағы ойынды бастаймыз. Біз үшін өте маңызды матч. Толықтай келісемін. Біздің жігіттер қазір барын салады. Ұлттық құрамаға сәттілік тілейміз.